Шетел ақпаратын ойсақ, Австралияда 170 мың адам 8 банкты сотқа берді. Олардың айтуынша, қаржы мекемелері ерекше жинақ деген желеумен клиенттерден артық төлемдер алған. Әзірге елдің жоғарғы соты 30 мыңдай салымшының шағымын қолдады. Егер 170 мың адамның барлығының арызы қанағаттандырылатын болса, аталған банктер азаматтарға 236 миллион ақш доллары көлемінде өтемақы төлеуі тиіс. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, Австралия тарихында осынша адамның топтасып бірден сотқа шағымдануы бұрын-соңды болмаған.